Қобда ауданда үйлерін су басқан отбасыларға көмек көрсетілет. Бұл жайында Ақтөбе облысының әкімі айтты. Қазір елді мекенде су өткізгіш металл құбырлар орнатылып жатыр. Ералы Тоғжанов бүгін автожол қозғалысы қалпына келетінін айтты. 13 наурызда даладағы ерген қар суы Қобда ауылындағы 15 тұрғын үй мен 32 аулаға жайылған еді. Дене шынықтыру сауықтыру кешені мен 2 мектеп және 2 коммерциялық нысанда су астында қалды. Тұрғындар эвакуацияланды. Қобда ойыл автожолы учаскісінің 2 бөлігінде бөгет салу жұмыстары басталды. Былтырғы жылмен салыстырғанда 2 есе көп қар жауды. Сондықтан осындай жағдайға тап болдық. Бәрін қалпына келтіреміз.